Сенің приколға ілініп қала беретін досың. Сонымен группаластармен шығамыз ғой колледжден ше. Самса бар, самса жеп аламыз. Тойып бар ғой. Полиция келеді, полиция тастан қолды. Алда қой. Брат, короче бар ғой. Сығалап, қарап тұрып. Өзің өзі. А? Көтіне. Ертең мама барасың ба? А? Барасың ба? Қайда? Сен сайға. Родной, родной, бір деш. Бір. Көтің кір. Малсың ба? Мамбетсің ба әлде? Жабайы ма? Дыпсың ба? Брат, душевный брат. Мафиядағы қызықтар. Таза ойнайтын. Давайте-ка бәріміз көзіміз жұмып жігітше ойнайық, қызық болады сол кезде. Шыдамсыз. Мә, карта алып келу керек болды ғой. Ой, білә, ойнай берейікші. Бір рет түртсе мафия, екі рет түртсе дәрігер. Бәрі бір иіс. Е, мен дауысымды Манасқа беремін. Мен де Манасқа беремін. Аша берейін ба? Ей, ақталмайсың ба? Ақылсымақ. Мафия оянады. Мафия оянады. Мафия. Е, тоқташы, тоқташы. Қала ояндашы, барлығымыз оянайықшы. Е, мафия картаны қарап алшы, ма деп тұратшы. Эгоист. Дәрігер өз таңдауын жасаса. Дәрігер бір-ақ рет емдейді өзін. Ол өз таңдауын жасады. Көңілі толмайтын. Бірден айтып қояйыншы, ана ведущий өз мафия болып алып, ондай болмасын, таза ойнайық кәдімгі. Көті ауыр. Ей, тоқтаңдаршы, көздерің ашыңдаршы, қайттан бастайықшы, ол бардақ болып кетті кәдімгідей. Ой, білем, мен мафия болған кезде өйстесіңдер қойшы. Такая лайф. Райондағы братандар. Ассалаумағалейкум, братан. Уалейкум. Не ұстап қолыңа? Лампы ғой, братан, тик-ток түсірейін деген. Тик-ток? Қазақстан Республикасына қызмет етем, лампыны үйге барып сындырам. Болды, болды. Братан, қалайсың? 100 мың берейінші. Жоқ, братан, ол менікі емес ол. Тағып көремін әшейін. Подаркаға берген ғой, братан. Қалай, нормально ма? Дарынне не дарит, братан? Көтіңді айырам. Құтты болсын, братан. Әдемі жарасып тұр өзі. Темекі тартпаймын ғой, братан. Кальян ше? Қумаш қайдағы кальян, братан. Қумаш дейсің ба? А че түтін шықпай қалды? Ой, қызбаған ғой, братан. Братан, деген андай машина ала алмайсың өзіңе. Мынау ма? Иә. Бензин жейді ғой, өзі видухасы нормально демесең ше, сор ғой мынау машиналар. Аха. Не аласың, Жигули алса лучше. Ет ал. Күреске кішкене бар едің ғой сен. Ей, давай, братан. Кеше кеп бір екі прям, бір екі прям. Жоқ, братан. Ей, мойын қылқындыр жей. Балдарың бәрін жинап охуел. Бір ұрам, одан кейін мен бір ұрасың. Давай ма? Давай. Ай, ей. Досым, маған да кофе аласызшы, өтініш, бір екі күнде түйін түседі, бере саламын ғой. Все, все, давай. Береді шоколад. Е, ба, досым. Анау дерске екен. Е, досым, сен маған алып берші, маған бір екі күнде түйін түседі, саған бере саламын ғой. Білесің ғой мен. Все, все, давай, давай. От души, красавчиксің досым. Досым, 15 мың теңге қарызда беретші, пожалуйста. Бір екі күнде түйін түседі, беріп тастаймын ғой. Давай, давай. Красавчик. Адик, да қарызға бір 5 мың теңге Е, берші. жоқ ей, Дәурен, бермеймін мен саған. Бір ай болды ғой, бір екі күн, бір екі күн деп жүргенге. Давай, қарыздарым қайтар, қашан қайтарасың? Бір екі күнде тиын түседі, брат. Қайтарып тастаймын ғой. Ей, бері қара бұл қап-қара Шымкент көшедегі шара бара бәрі де жетеді бізді шеттетеді. Че, қалай? Жахан, а че без настроения? Жанель, сен кеше Қазақстаннан шығып жатқан кезде Нұрлан аға екеуміз түсірген видеомызды көрдің бе? Иә. Сол, короче. Ақшам жоқ па не? Иә. Ренжімесің бе? Просто придется енді жаяу жүруге, біреулердің балық аулағанын қарауға. Главное, мы же вместе. Жахан, при чем тут ақша? Ең бастысы біргеміз. Бірге қыдырамыз. Екеумізде сезім, екеумізде сенім. Саған мені ғашық қылған сенің көзің, сенің өзің. Атыраулықтар міне привокзальный 37 зданиясында 13 вольт магазинде мен тал түсте мына бала мына білдіртпей сатушыға мына затты ұрлап кеткен тал түсте. Ей! Қайға баратсың оны? Аға, кешіріңізші, аға. Аға, өтінемін, кешіріңізші. Ей, қой ана орнына зат. Таппақ айтып беремін, аға, кешіріңізші. Ей, сен жындысың ба? Бата берейін ба, аға? Маған пох. Ей.